Армысыздар ағайын, тікелей эфирде ақпарат студияда Дархан Рахымжан, сурда аудармада Самал Нұрым. Төрткүл дүние жауынгерлеріміздің мықтылығына куә болды. Мемлекет басшысы Біріккен Араб Әмірлігінде өткен SWAT Challenge сайысында топ жарған күштік құрылым қызметкерлерін марапаттады. Қасым-Жомарт Тоқаев жеңімпаздарды құттықтап, бұл табыс тиянақты дайындық пен қажырлы еңбектің нәтижесі екенін атап өтті. Сонымен қатар халқымыздың ерлік дәстүрі тереңде жатқанын айтты. Дубайдағы дүбірлі дода арнайы жасақтар арасындағы олимпиада аталып кеткен. Оған биыл Қазақстан атынан 12 команда қатысты. Ішкі істер министрлігінің Сұңқар және Тамирис ұжымдары халықаралық жарыстың күміс жүлдегер атанды. Ал ұлттық қауіпсіздік комитетінің Арыстан командасы 4-ші орынға ие болды. Мемлекеттік күзет қызметі мен қорғаныс министрлігінің командалары да шеберліктің үздік үлгісін көрсетті. Елдің атын ер шығарар деген сайып қыран сарбаздарымыз көк туымызды асқақ желбіретті. Төрткүл дүние жауынгерлеріміздің мықтылығына куә болды. Біз сіздерді мақтан тұтамыз. Осындай жеңісті сәттер барша халқымыздың, әсіресе өскелең ұрпақтың рухын көтереді. Ел қорғаны мықты болса, Қазақстанның еңсесі әрдайым биік болмақ. Қытайдың Ябули қаласынан сүйінші жаңалық қоржынға 2 алтын, 1 күміс және 1 қола түсті. Жерлестеріміздің тарихи жетістігінің куәсі болып, Азияда ойындарының 5-ші күндегі жетістіктерімізді қазспорттағы әріптесіміз Айбек Намазбаев айтуға дайын. Айбек, бізбен Қытайдың Ябули қаласынан тікелей байланысқа қосылады. Айбек, қайырлы күн, эфирдесің. Жүлде құтты болсын. Рахмет әріптес. Ябули таушаңғы курортында ел қоржынына 4 жүлде түсті. Атап айтар болсақ, фристайл акробатикадан синхронды секіру жаттығуында қыздарымыз Аруна Маханова мен Аяна Жолдас жұбы қола жүлдеге ие болса, артынша Роман Иванов, Шерзат Қашырбаев жұбы аяққа нық тұрып, ел қоржынына кезекті алтынды салды. Бұл фристайл акробатика тарихындағы ең нәтижелі жетістік болып есептелді. Барлығы негізінде керемет. Бірінші бір жөгіміз онша ұқсамай қалды. Екіншісіне бапкерлеріміз бізге задание берді. Болды. Барлығын тренировкада қайталаймыз. Барлығы жақсы болады. Біз соны қайталадық, осы нәтижеге жеттік. Сонымен қатар биатлоншыларымыз да жарады. Владислав Киреев биатлоннан 10 шақырым спринтте чемпион атанды. Бұл ел қоржынына түскен 3-ші алтын. Ал жарыс жолын ол 29 минут 47 секундта жүріп өтті. Тағы бір отандасымыз Вадим Куралес жарыстың күміс жүлдегері атанды. Важным стартом азиатские игры. Басты мақсат тек жоғары нәтиже көрсету болды. Біз мұнда 2 сайыс, жекелей және командалық. Бүгін міне біз сәтті бастадық. Мен барлығын қатесіз орындадым десем болады. Жатып ату кезінде бір қателік жібердім. Ол кезде кенет жел тұрып, нысананы көздеуге кедергі болды. Одан кейін тұрып атар кезде көздеп атудан мүлт кетпедім. Ал ертең жарыс жолына шығатын спортшыларымыз туралы айтар болсақ, ертең шаңғы жарысынан эстафета және ски альпинизмнен аралас командалық бәсекелермен жалғасын табады. Әріптестер, мендегі бар ақпарат болса, сөз тізгіні өздеріңізде. Рахмет Айбек, спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Қытайда өтіп жатқан қысқы Азия ойындарында Қазақстан ұлттық құрамасы 13 медаль олжалады. Оның 3-еуі алтын, 6-ы күміс және 4-еуі қола. Жүлде саны жағынан Қазақстан құрамасы 4-ші орында 70 медальмен Қытай көш бастап тұр. 2-ші орында 35 медальмен Оңтүстік Корея командасы, ал үштікті 21 жүлдемен Жапония түйіндеді. Үкімет қосымша құн салығын 16, 10 және 0%-ға жіктеуді ұсынып отыр. Ауыл шаруашылығы өнімдерін өндіретіндер қосымша құн салығынан толықтай босатылады. Бұл саладағы бәсекелестікті арттыру үшін жасалып отыр. Ал денсаулық сақтау саласында кәсібін дөңгелетіп отырғандарға салықтың аталған түрі 10%-дан аспайды. Бұл тізімге тағы бірнеше сала қосылуы мүмкін. 16% қосымша құн салығы кімдерге салынатынын әлі талқылап жатыр. Айта кету керек, бүгінен бастап құрамында ұлттық экономика, қаржы министрліктерінің өкілдері бар 6 арнайы жұмыс тобы бір апта бойы өңірлерді аралап, кәсіпкерлер арасында салық кодексіне енетін өзгерістерді түсіндіреді. Ал үкімет басшысы Олжас Бектенов салық кодексінің жаңа редакциясын 20 ақпанға дейін мәжіліске енгізуді тапсырды.
Қосылған құн салығының мөлшерін арттыру мәселесі қоғамда қызу талқыланып жүр. Сарапшылар бұл ұсыныс отандық өндіріс саласының дамуын тежеп, бәсекеге қабілетсіз етеді дейді. Салықтың артуы тек бизнеске салмақ түсірмейді, тұтынушының да қалтасын қағады. Себебі салықтың шығындарын жабу үшін тауардың бағасы көтеріледі. Ал бұл жағдай экономикаға теріс әсерін тигізеді. Көкшетаулық сарапшының пікірінше салық кодексін өзгеріссіз қалдыруға да болмайды. Себебі елдің сыртқы қарызы мөлшерден тыс көбейіп кетті. Ал бюджетті толықтыру үшін қосылған құн салығын бірден 20%-ға емес, біртіндеп көтеру керек дейді. Қосылған құн салығын бірден 12%-тен 20%-ке өсіруге болмайды. Экономист ретінде айтар едім, енді тіпті өсіру қажеттілігі туындап тұрса, 16%-пен шектелген дұрыс. 12%-ке қалдырса, әрине ол бюджеттің толығуына қиындау болады. Қазір биылдың өзінде республикалық бюджеттің тапшылығы 5,6 триллион теңгеден асып кетті. Яғни кіріс бөлігі шығыс бөлігінен 5,6 триллион теңгеге аз. Жыл соңына дейін 200-ге жуық алғашқы дәрігерлік көмек көрсететін нысан пайдалануға беріледі. Бүгінге дейін 460 жаңа емхана ашылған еді. Мемлекет басшысы мұндай әлеуметтік міндеттемелердің орындалуына ерекше мән береді деді. Айқын газетіне берген сұхбатында президенттің кеңесшісі, баспасөз хатшысы Берік Уәли. Алдағы 3 жылда 1300 мектеп те жаңартылады. Мұндай бастамалардың барлығы бір жыл бұрын құрылған үкіметтің жіті бақылауында болады. Жалпы президент үкіметтің кеңейтілген отырысында барлық саладағы басымдық берілуі тиіс тұстарды атап, атқарылуы тиіс жұмыстарды жіліктеп берді. Күллі әлем болып жатқан түрлі тартыстың салдарын сезініп отырғаны белгілі. Қазақстанда әлемдік қауымдастықтың белсенді мүшесі. Бұл экономикаға да тиесілі ұстаным. Сондықтан жаһандық сауда тізбегіне келтірілетін қандай да бір нұқсан біздің экономикамызға да әсер етпей қоймайды. Осы жағдайда орнықты дамуды қалай қамтамасыз етеміз деген орынды сауал туады. Бұл жөнінде президент бұған дейін де айтып келеді. Үкіметтің кеңейтілген отырысында осы бағыттағы стратегияны тағы да пысықтап, үкімет пен құзырлы органдар басшылары үшін негізгі мәселелерді қайтара еске салды. Тағы бір мәселе үкіметтің кеңейтілген отырысында қосылған құн салығын көтеруге қатысты айтылған ұсыныс. Президент бұл тарапта түрлі нұсқаны қарастырып, қосылған құн салығының мөлшерлемесі сараланып белгіленуге тиіс екеніне ерекше мән берді. Одан бөлек шетелден инвестиция тартып, инфрақұрылым, өнеркәсіп, тариф саясаты, транзиттік ахуалды арттыру және цифрландыру, жасанды интеллектінің дамуына ерекше мән беруіміз қажет екеніне тоқталды. Президенттің кеңесшісі елімізді дамыту үкіметтің ғана емес, барша қазақстандықтардың парызы екенінде атап өтті. Еліміздің жақсы атын ел азаматтары шығарады. Заң мен тәртіп қағидаты да осыған негізделген. Біз өзіміздің құқығымызды қалай қорғасақ, мемлекетіміздің де беделін солай сыйлауға әрі қорғауға тиіспіз. Сонда ғана еліміздің еңсесі көтеріледі. Сол үшін бір-бірімізді бекер жәбірлемей, ортақ игі іске жұмылып, мемлекетшілдік сананы орнықтыра білгеніміз жөн. Қадыр Мырзалиннің тәуелсіздікті сәт сайын қорғау керек деген қанатты сөзі бар. Мемлекеттің ар намысы әр азаматының ұяты мен ожданына айналуы керек. Семейде 12 көшенің аты өзгеруі мүмкін. Тарихи тұрғыдан әбден ескіргені жаңаланбақ. Жергілікті ономастикалық комиссия қандай көшелер өзгеретінін қарастырып қойған. Жақында қоғамдық тыңдау болып, ұсыныс республикалық комиссияға жолданады. Семейде әбден ескірген атаулар толып жатыр. Мысалы, Крестьянская, Первомайская, Советская, Энгельс сынды көшелер әлі күнге дейін бар. Енді олардың орнына Құнанбай Өскенбайұлы, Кеңгірбай Жандосұлы, Әнуарбек Байжанбаев, Жұмат Шанин, Рахымжан Қошқарбаев сынды тұлғаларымыздың аты берілмек. Биыл Абай Құнанбайұлының 180 жылдығына орай Құнанбай Өскенбайұлына көше беру жоспарланып отыр. Сол мәселе қаралатын болады. 1200-ге жуық көше бар. Соның енді едәуірі тарихи тұрғыдан ескірген көшелер кезең-кезеңмен өзгертілетін болады. Жұмысшы мамандықтар жыл аясында Талдықорғанда бос жұмыс орындарының алғашқы ауқымды жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Шараға 40-тан астам кәсіпорын мен мекеме өкілдері қатысып, өздеріне қажет мамандарды іздесе, оқу орындарының түлектері мен жұмысы жүргендер өз бақтарын сынап көрді. Өткен жылы облыс орталығында 8 мыңдай жаңа жұмыс орны ашылды. Биыл бұл көрсеткішті 8,5 мыңға жеткізу жоспарланған. Қалада өндіріс орындары кеңейіп, жаңа кәсіпорындар ашылып жатыр. Біз ТУО темірбетон ұжымынан қатысып отырмыз. Жұмысшы жәрмеңкесіне
Біздерге керек жұмысшылар, экологтар, конструкторлар, технологтар, және де басқа электрогазосварщик, формовщиктар керек. Мысалы, Қайнар АКБ үлкен аккумулятор шығаратын заводымыз, екінші үлкен завод қасында салайын деп жатыр. Алмас керамикс, Асма индастриал ашылды, газ бетон деген ашылды, міне Мажико деген мекемелер. Және индустриялық аумақта биыл тағы бір 2-3 кәсіпорын, кішігінде 2-3 кәсіпорын ашылады деп жоспарлап отырмыз. Әзірге айтарымыз осы, ақпараттың келесі саны 17:00-де.